Кетті ма? Бисмилля, қайырлы кеш, баршаңызға қалдарыңыз қалай? Бүгін Amazon бойынша мастер-класс, яғни вебинар, өзім таныстырып өтейін. Аида Майлыбек қызы. 2023-те қазір хит болып жатқан, нарықты жарып жатқан Amazon жайлы бүгін толық ақпаратты білетін боласыздар. Давайте 1-2 минут күте тұрайық. Кешіккен адамдар, может, қалып қойған адамдар болса, пока что давайте бір-бірімізден таныса отырайық. Атыңыз, жасыңыз және немен айналысасыз? Және ең маңызды сұрақ, сіздер осы уақытқа дейін маркетплейстармен айналыстыңыздар ма? Каспи, Вайлберспен айналыстыңыздар ма? Жастарыңыз атыңызды жаза отырыңыздар чатқа. Чат заблокирован деп тұр ғой. Чат ашылды, давайте тез-тез қысқа нұсқа өздеріңізді таныстыра кетіңіздер. Әрі қарай мен білетіндей не айтуым керек сіздерге. Сәлеметсіз бе, Гүлжан ханым? Давайте чатта да активны отырыңыздар. Жалпы адам өмірде болсын, WhatsAppта болсын, қандай жерде де активны болады, сол адам өзі бір жер тешіп шығады. Сол сияқты чатта да активны болыңыз. Ол сіздің бір өміріңізді өзгертуге деген даже бір алғашқы қадамыңыз болуы мүмкін. Адамға барлық жерде, бизнеста, тем более товарный бизнеста характер керек. Сондықтан активны болып жазыңыздар. Гүлжан, Вайлберс 63 жас дейді. Молодец, міне 63 жаста Вайлберспен айналысады. Бізде Амазонда тоже 65-тегі бір Сайлаухан деген тәтеміз келген, тоже Амазонда жарып жатыр. Бұл жерде жасқа қарамайды, ең бастысы желание. Жанат, Ақтау, 49 жастамын, өте қуаныштымын. Бәрі естіліп көрініп тұр ғой да? Давайте онда жаза беріңіздер, мен артынан оқиым. Өзімді таныстырып кетейін. Өзім 8 жылдан бері Қытайдан товар тасымалымен айналысып жүрген экспертпін. Бізде Гуанчжоуда, Юда, Алматы қаласында және Қазақстан бойынша 7 қалада үлкен филиалдарымыз бар. 3 жылдан бері осы Каспи Вайлберсте жалпы маркетплейстарда сол Қытайдан әкелген товарларымызды сатумен айналысамыз. Осы уақытқа дейін 7 карго аштым және 3 баланың анасымын. Енді вебинар кімге арналады? Вебинар кімге арналады? Каспи Вайлберстен жалпы тендер, Каспи Вайлберс деген бәлелерден шаршағандарға, Америкаға ешқандай қиындықсыз, прям ешқандай қиындықсыз, аға көкесіз долларлап табыс тапқысы келетін жандарға, ешқандай экономикалық кризисқа, ешқандай жағдайларға, жалпы пандемия, не знаю, қандай жағдай бар, соның бәріне ешқандай байланыссыз табыс тапқысы келетін жандарға арналады. Және эфирдің соңына дейін көргендерге тегін бонус бар. Осы кезге шейін барлықтарыңыз бір вебинарлар көрдіңіздер. Вебинардың соңында бонустар береміз деп отырғызып қояды да бәрі. Сол сияқты бұл вебинарда да тегін чек-лист беріледі. Но ол чек-лист Амазонның курсын оқыңыз, оқымаңыз, прям 1000% товарный бизнесқа адамдардың бәріне керек чек-лист. Ол 100 поставщик, Европаның 100 кәдімгі тексерілген поставщигі. Сіз оқысаңыз да бұл курсты, оқымасаңыз да ол сізге нан әкелетін 100 поставщиктің тізімі беріледі. Одан кейін ескерте кететін жағдай, трансляция 30 секундқа кешігуі мүмкін. Чатта тағы да айтам, активны болыңыздар, ақпараттар жазып отырыңыздар. Амазонды сіз бәрібір осы курста бастаңыз, басқа курста бастаңыз, не знаю, осы жыл бастаңыз, келесі жыл бастаңыз, ақпараттар сізге керек болып қалуы мүмкін. Егер осы ссылка бойынша вебинар ашылмаса, Google Chrome'мен кірсеңіз болады, және эфир ұзақтығы 1-1,5 сағат. Және сұрақ жауапты ең соңында қойыңыз. Может, мен вебинар барысында сізге сұрағыңызға жауап та беріп қалам. Бүгінгі мастер-класс енді кімге арналады? Amazon деген не және ода қалай вообще бірінші ақшамыз табамыз, қалай сауда бастауға болады, соны айтатын боламыз. Amazonның басқа маркетплейстардан артықшылығы. Маркетплейс көп қазір, Озон, Amazon, не знаю, Каспи, Вайлберс деген сияқты. Ал именно біздің Amazonның сол маркетплейстардан айырмашылығы, артықшылығы, құндылығы қандай, соны айтатын боламыз. Және бизнес модельдер түрі, бұл жерде Каспи, Вайлберсте товар салатып, тарсылдатып, сата беру емес, бұл жерде өзіңіз таңдайтындай 10 шақты бизнестің моделі бар. Соны өзіңіз шертіп тұрып таңдап, қайсысы сізге жақын,
сонымен жұмыс жасай аласыз. Тиімді поставщиктар табу жолын, тексерілген поставщиктар табу жолын айтатын боламыз. Және товарды таңдау, анализ жасау тәсілдері. Амазонға тіркелу, қалай товар жіберу керек. Американың бір тілін білмейміз, ағылшынның. Ол жақта туысқанымызша қалай товар жібереміз деген сұраққа бүгін вебинарда жауап береміз. Және Амазонда сатуға болатын топ 4-тік, яғни прям хит товарларды айтатын боламыз. Және Амазонда айына өліп қалғанда 1 миллион теңге, кемі 1 миллион теңге қалай табуға болады, оңай соны айтатын боламыз. Дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, давайте бастаймыз. Чатта не слышно дейді ғой? Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, естілмей тұр, тез жаза кетіңіздер. Не слышно дейді ғой? Естіліп тұр ма? Давайте. Amazon деген не және онда қалай сауда жасаймыз? Amazon деген 350 миллион активный, прям күнделікті сатып алып отқан активный покупатели бар. Яғни активный сатып алушысы бар маркетплейс. Және Американың, бүкіл Европаның 45% нарығын алып отыр. Сол 350 миллион аудиторияға 1 миллион активный саудагер. Ойлаңыздар, 350 миллион халық және 1 миллион саудагер. Яғни нарық пустой. Нарық пустой, прям пустой болмағанмен әрбіріңізге орын табылары анық. Амазондағы 1 минут, 1 күн, 1 айлық сауданы айтпай-ақ, 1 секундта $5000 жуық сатылым. Яғни $5000 жуық продажа жасалынып отырады. Амазонның басқа маркетплейстардан артықшылығы ниша таңдаудың қажет жоқ. Бұрын 2022-де Каспи Вайлберспен айналысқан кезде хит нишалардың тізімін сатып алатынбыз ресейліктерден. Бұл жерде олай бас ауыртудың қажет жоқ, ниша таңдаудың қажет жоқ. Ашық категория, жабық категория болып бөлінеді. Ашық категорияны сатып ақ миллиондаған, долларлаған табысқа шығуға болады. Нарық үлкен, 350 миллионға 1 миллион активный саудагер. Конкуренция төмен және 5 миллионнан жоғары табысқа оп-оңай шығып кетуге болады, потому что ол жақта глобальная, прям үлкен аудитория. Масштаб енді 350 миллионға 1 миллион саудагер болып тұрған кезде масштабқа оп-оңай шығуға болады. Оның қыр-сырын қазір айтатын боламыз. Амазонда жалпы 10-нан аса бизнес модель бар, 10-нан аса, 10 шақты бизнес модель. Оның енді біздің Қазақстан нарығына ең оптимальны, ең тиімді дегендері 2 бизнес модель. Но қалғандармен тоже айналыссаңыздар болады, но новичоктарға, осы СНГ-ға прям күшті, выгодный бизнес модель, ол private label. Егер сіздің $5-6 мың оборотқа ақшаңыз болса, private label сіз өзіңіздің қандай да бір затты өзіңіздің брендіңізбен шығару. Мысалы, киім болса, Аида деген сияқты өзіңіздің атыңызбен шығару, яғни өзіңіздің брендіңізді қалыптастыру. Онлайн арбитраж уже Амазонда сатылып жатқан товарды әрі қарай сату. Ол ең тиімді және оборотқа да ең аз ақшамен бастай алатын бизнес модель. Енді private label Амазонда товарлар сату үшін арнайы өзіңіздің брендіңізді ашу дедік. Енді оның минусы өкінішке орай қолмақты ақша керек. $5-6 мың, яғни даже 5-6 миллионнан бастап. Ол Амазонда енді бастайтындарға пока что тиімсіз. Оны онлайн арбитражбен оборотқа ақшаны жинап барып, уже private labelға кетіп қалсаңыз болады. Ал енді онлайн арбитраж. Амазонда дәл қазір сатылып жатқан товарға оптовиктан, мысалы, $50 сатылып жатса Амазонда, сіз оны $20-25 оптовиктан тауып алып, соны перепродавать ету. Енді бастап жатқан масштабқа шыққысы келетіндерге ең тиімді нұсқа. Товар таңдау және анализ жасау тәсілдері. Нарыққа анализ жасаймыз, маржасы жоғары, қолжетімді товарларды табамыз. Амазонға салып тестовый вариант ретінде саламыз. Жақсы өтіп отырған товарларды Amazon уже өзі ішкі продвижение, ішкі рекламасын жасай береді. Енді поставщик табу. Әр таңдаған товарымызға 5-6 поставщик табамыз, келсеміз.
Және ең кереметі Европаның оптовиктарымен шектелмей, кәдімгі Қытайдың Pinduoduo 1688, Alibaba деген үлкен сауда алаңдарынан да өте арзан, өте тиімді бағамен алып, оны прямой Америкаға, прямой Амазонға жібереміз. Оны Қазақстанға алдырып, одан Қазақстаннан Амазонға жіберудің қажеті жоқ. Қытай прямой біздің Америкадағы складқа жіберіп береді. Енді Қытайда поставщиктармен жұмыс жасағанның плюстары: товарды өте прям тиынға аламыз, өте арзан бағаға алдырасыз. Товардың көптігінен таңдау мүмкіндігі жоғары. Поставщик туралы толық ақпарат біле аламыз. Магазин ба, завод ба, фабрика ма, оны тексере аламыз. Поставщикпен тікелей байланыс жасаймыз. Доставка қалай жіберіп жатсың, товардың суретін жібер, видеосын жібер, упаковкасын суретін жібер деген сияқты Қытаймен кәдімгі өз ағамыздай сөйлесеміз. Жеткізу басқа мемлекет поставщиктарына қарағанда жылдам. Яғни тездетіп жеткізіп береді, және Қазақстанға алдырып жүрмейміз, прямой Америкаға жібертеміз. Амазонға тіркелу және товар жіберу. Аккаунт Амазонға тіркелеміз. Көп адамдарда басқа 800 мыңдық, миллионның курстарына жазылған, аузы күйіп келген кісілер біздің курсқа келіп, оп-оңай тіркеліп жатыр. Даже 800 мың теңгеге осы нарықта сатып жатқан жігіттерден алып, ешқандай тіркеле алмай, ешқандай кері байланыса алмай, қайтадан қол жетімді бағада біздің курсқа келіп, кәдімгі нәтижеге жетіп жатқан жандар өте көп. Сондықтан да Амазонға тіркелу қиын емес. Біздің қазақтардың ортасында стереотип қалыптасқан: Амазонға тіркелу қиын, одобрение беру, бермеу екіталай деп. Ол жалған. Егер сіз жақсы документті жібере алсаңыз, қандай документ жіберу керектігін білсеңіз, қиын ештеңесі жоқ. Алғашқы заказыңызды Amazon FBA арқылы жібереміз. Жақсы отзывтар жинаймыз. Оны қалай жинау керек фишкаларын айтатын боламыз. Amazonның ішкі жарнамасын қолданамыз. Және Amazonмен жұмыстағы ең маңызды этап ол товарлар санын арттыру. Жеке брендімізді ашып, сол арқылы товарларды сату. Amazon бізді ең басында сынайды. Сен шынымен де кәдімгі ниеті бар селлерсің ба, нағыз продавецсің ба? Бір товар салып қойып, бетіне қарап отырудың қажеті жоқ. Бірнеше әртүрлі товарлар салсақ, біздің уже продвижениемізді жасап, Amazon біздің товарымыздың сатылғанына заинтересованный болады. Сондықтан сіз ғана бұл жерде еңбек етпейсіз, сіз үшін Amazon да терлеп жұмыс жасайтын болады. Амазонда сатуға болатын топ 4 товар. Бұл жерде топ 4 товар деп киім-кешек, сумка, жана косметиканы айтуға болатын еді. Ол и так топта, ол топтың тобы. Но мына жерде топ товар деп именно мелочтар. До того Американың халқы менталитеті, ол супермаркетке, строительный базарға, жанағы жібек жолы базар деп, Алматы сияқты запчасть іздеп, сағатта, пробкада бүкіл өмірін үйтіп құртпайды. Олар Амазонға сеніп алған. Даже строительный материал керек па, запчасть керек па, продукты керек па, туалетный бумага керек па, сүт керек па, нан керек па, бәрін Амазоннан алады. Сол үшін Американың халқы кәдімгі светке, суға төлеген сияқты айына бір реттік төлем жасап, 14 мың теңге біздің теңгемен шаққанда. Бір рет 14 мың теңгені коммунальный услуга ретінде төлейді. Бір ай бойы, 30 күн бойы барлық алған затына доставкасы тегін болады. Ол дегеніміз Американың халқы барлық ішіп жеу, киім, кешек, тұрмыстық заттың бәрін осы Амазонда алады деген сөз. Енді мысалы мынау бір запчастьта, запчастьтың өзі Амазонда сатылады. Және оның продажасы өте мықты болып жатыр. Амазонның тілін түсінетін, жалпы Амазонда основасы бар адамға мынау дайын товар. Дайын вилка дейміз Амазонның тілімен. $24 сатылып жатыр оптовикта. Амазонда $42 сатылып тұр. Ойлаңыздар, примерно $22 сіз бір ғана продажадан табасыз. $22 дегеніңіз біздің теңгемен 10 мың теңге дейді. 10 мың теңге, по-моему. $10 4,5 мың болса, примерно 9 мыңдай ақша бір ғана продажадан. Ал сіз ойлаңыз, мына затты сіз бір аптада 10 штук, бір аптада 15-20 штук сатуға әбден мүмкінсіз. Сонда 10 штукты 10 мыңнан сатсаңыз, сонда бір аптада 100 мың теңге какой-то мына мелочь заттан табуға болады. Екіншісі замок. Мына замокты да мен топ 4 деп шығардым. Не үшін? Потому что даже осындай элементарный замок, запчасть, жана, не знаю,
бүкіл жаңа шуруп шегеге шейін осы Амазоннан алады. Мына запчасть, мына замок $8 сатылып тұр, міне $8 оптовикта, және Амазонда сатылып тұр $24. Ойлаңыз, 16 ма? $16. $16 бір ғана штук, бір ғана сатылымнан $16 табасыз, примерно 7-8 мыңның көлемі. Енді мынау тоже какой-то мелочь, $2 заты, 900 теңгенің заты $14,5 сатылып тұр. $14,5 организацияларға, нандай бизнес нелерге қойылатын жаңа светтің защитный бір запчасті. Тоже $14 пайда алады әр штуктан. Мына сумка универсальный, Американың әйелдерінің ортасында хит болып жүрген, Американың халқы осындай сумкалар ұстайды. Міне $39 оптовиктен сатылады, $80 Амазонда сатылады. Яғни бірде бір товар тауып, қолмақты, спокойно, бір аптада 20 штугын сатқанның өзінде, мына жерде $40 20 штук дегеніңіз енді страшный табысқа шығуға болады. Осы уақыт аралығына мен сіздерге айтып жатырмын, сіздерге жалпы түсінікті болып жатыр ма? Дауыс бар, естіліп тұр дейді. Мына айтылып жатқан ақпараттар сіздерге түсінікті болып жатыр ма? Жалпы Amazon жайлы кішкене ойларыңызда түсінік қалыптасып жатыр ма? Давайте тез жаза кетіңіздер, әрі қарай жалғастырайық. Түсінікті дейді. Түсінікті, давайте онда кеттік. Енді жалпы Амазонда Каспи Вайлберсте табыс табуға болады, оны білесіздер, но дәл қазіргі Амазондағыдай ол жерде қатты үлкен бір нан жоқ. Ал Амазонда табыс табуға болатын сіздер дәл жаңағы примерлер арқылы көздеріңіз жетті деген ойдамын. Және ол примерсіз ақ, ол Американың нарығы бүкіл әлемді жаулаған номер 1 лидер продаж. Ол кеше ғана 2 жыл бұрын ашылған емес Wildberries сияқты. Ол 1994 жылдан бері бүкіл әлем бойынша номер 1 маркетплейс болып саналады. Жаңа Alibaba 1688 бүкіл әлемнің 20 шақты номер 20 шақты үлкен маркетплейстарды қосқан кезде Амазонның бір айлық оборотын ғана шығарады екен. Ойлаңыздар, ол қаншалықты үлкендігін уже дәлелдеп беріпті. Және бұл Амазонның негізін қалаушы Джефф Безос 10 жылдан бері әлем бойынша номері 1 байлардың қатарын жаңа бірінші орынды бермей келе жатқан әлем бойынша ең бай адам екен. Енді әрі қарай жалғастырайық. Өздеріңіз де білесіздер, 1,5-2 сағатта мамандықты толық меңгеріп кету мүмкін емес. Даже 4 жыл, 10 жыл оқығандарда өз диплом бойынша жұмыс жасай алмайды, және соны да меңгере алмай жүрген адамдар бар. Сондықтан әрі қарай осы сала бойынша білім алу керек. Табыс тапқысы келетіндерге арнайы курс дайындадық. Арнайы курс, ол 30 күннен тұрады. 1 апта, 2 апта емес, 30 күн прям активный Амазонды оқисыздар, әр кнопкасымен, әр үтір нүктесімен танысасыздар, және 2 ай бойы кері байланыс, 2 ай бойы кері байланыс болады. Және компьютерді көп жандар білмейді, но бірақ өмірлерін өзгерткісі келеді. Бала шағасының жалпы қаржылай тәуелсіз болғысы келеді. Сондықтан офлайн сұрайды. Офлайн прям былай көрсетші деп сұрайды. Сондықтан Amazon курсы онлайнда, офлайнда жүргізіледі. Енді курс кімдерге арналған, жалпы кімдерге арналған? Бірдеңе бастайым дегеннің наконец-то точкасын қойғысы келетіндерге, прям ақшадан жалпы өмірін өзгерткісі келетін адамдарға, үйде отырған аналарға, көп балалы аналарға, жалғыз басты аналарға, не знаю, жалпы ақшадан аш адамдарға арналады. Студенттерге, оқушыларға, бізде 13 жасар бала бар, ең жас біздің студент 13 жасар, ең кәрі деген кісіміз, студентіміз, ол 65-тегі апамыз. Кәсіпкерлерге, немесе аз уақытта бір үлкен масштабқа шыққысы келетіндерге, жалпы Amazon саласын осы заманның ағымымен дамайым деген жандардың бәріне осы курс арналады. Енді курс практикум 4 модульдан тұрады. 4 үлкен ауқымды модуль. Бірінші модуль Amazonда бизнес модельдермен танысу, оларға дұрыс таңдау жасау, онлайн арбитраж арқылы Amazonда қалай сауда жасаймыз, уже практика басталып кетеді сразу. Мына жерде
менің товарым магазинге шығып, товарым 5 күнде өтіп кетті дейді. Негізі жаңа айтып жатырмын ғой, 1 апта, 10 күн, 2 апта деп. Негізі товар уже продажаға шықса, ол 24 сағаттың ішінде немесе 4-5 күнде уже сатылып кетеді. Біздің практикада солай сатылып жатыр. Но максимально сіздерге 1 апта, 10 күн деп айтып жатырмыз. Мынау 5 күндік табысы 47 мың теңге. Екінші модуль ол товар таңдау. Уже сразу практика товар таңдаймыз, өтімді товарларды табамыз. Және ол товар қанша айына сатылып жатыр, қанша саудагер сатып жатыр. Прям доскональный анализ жасалынады. Және товарды жеңілдікпен алу. Барлық саудагерлер Қытай болсын, Европа нарығы болсын, саудаласқанда өте жақсы көреді. Тем более Европа дамып кеткен, ол жерде сообщениемен, телефонмен саудаласып отпайсың. Купондар беріледі, сол купондарды қалай тиімді пайдалану керек, қалай жаңағы скидкаларды алу керек, соның бәрі осы екінші модульде айтылады. Мына жерде де шәкіртіміздің алғашқы табысы $54 тапқан. Әрі қарай үшінші модуль Amazon аккаунтымен жұмыс жасау, тіркелу, Amazonда селлер атану, яғни сатушы атану, видео верификациядан өту, аккаунт health дейді, аккаунттың денсаулығы, жалпы аккаунттағы барлық настройкасын түзеу. $72 табыс тапқан, мына жерде тағы бір студентіміз. Төртінші модуль анализ және стратегия. Пионер ортадағы ақша біздің сразу топ етіп Каспий голдымызға түсіп кетпейді. Ортада транзитный пионер деген халықаралық төлем жүйесі бар. Соған түседі. Одан кейін вывести етіп, уже Каспийімізға аударып аламыз. Ана жылы Wildberries-пен айналысқандар, жалпы қазір де Wildberries-пен айналысып жатқандар біледі. Ортада транзитный счетты енгізетінбіз, реквизитімізға транзитный счетты енгізетінбіз. Сол сияқты бұл жерде де пионер деген ортада транзитный счет бар. One Day Bundle деген преп-центр, яғни Wildberries-тің тілімен айтқанда fulfillment. Ол One Day Bundle'ымыз біздің әр товарымыздың упаковкасын жасап, штрих-код, баркодын жабыстырып, полный Amazonға жібереді. Әрі қарай уже Amazon доставканы да, возвратты да, оформлениені да, жаңағы продвижениеде уже Amazon жасайды. Одан кейін шипмен план құру деген жаңағы оптовиктан товарды алып, оны складқа жеткізіп, әрі қарай Amazon үшеуін байланыстыратын процедура. 2 минуттық процедура. Осы шипмен планнан кейін болды. Сіздің жұмысыңыз осы жермен бітеді. Әрі қарай бәрі автоматизированы. Енді курс нәтижесінде Amazonда 0-ден бастап кәсіп жасауда, 0-ден бастап сіз Қазақстанда немесе, не знаю, бір СНГ көлемінде емес, бүкіл әлемдік деңгейде 0-ден бастап кәсіп жасауды үйренесіз. Алғашқы 1 миллион теңгені оңай табуды үйренетін боласыз. Курс нәтижесінде. Шәкіртіміздің алғашқы 2 заказдан $38 тапқаны. Міне, мынау біздің Дилмурат деген Өзбекстанда жатып, Өзбекстандан бізді оқиды. Сіздер ойлаңыздар, бізді Қазақстан, Қытайдағы қандастар, Өзбекстандық ағайындарымыз, Қырғызстан, Монғолиядағы қандастарымыз, даже Дубайдағы, Стамбулдағы қазақтар оқиды. Не үшін? Өйткені бізде нәтиже жақсы. Жалпы курс алсаңыз да, алмасаңыз да, осы до конца вебинардың соңына шейін отырып, менеджерға жазып, отзывтардың каналын бер десеңіздер, сіздерге арнайы үлкен канал бар, отзывтар, сол жерден біздің нәтижелерді көрсеңіздер болады. Енді мысалы осы Өзбекстан, Қырғызстан жайлы айта кететін болсам, ол жақта жалпы Amazonмен жұмыс жасау өте шектеулі. Вообще қиынның қиыны. Ол жақта карталарынан ақша поставщикке төленбей жатыр. Қазақстандағыдай мүмкіндік вообще жоқ. Сонда да барынша тырысып Amazonның нарығын жарып жатыр. Қолда бар алтынның қадірі жоқ дейді. Дәл біздің өзіміздің қазақ тілімізде, өзіміздің ана тілімізде курсты барынша жіберіп алмаңыздар. Нарықтағы курстар біздің шәкірттеріміздің курстары. Тоже олардың курс сатып табыс тапқанына біз қарсы емеспіз, но олардың бағасы бізден 2-3 есе қымбат. Сондықтан шымшық сойса да қасапшы сойсын дейді, өз маманынан, және осы вебинарда сіздер бекер отқан жоқсыздар, әр нәрсе бір жапырақта ол бекер түспейді. Сондықтан осы вебинарды көріп отсаңыз, сізге значит Amazonға келу керек. Amazonға келіп табыс табу керек деген бұл үлкен сигнал деп түсініңіздер деп айтқым келеді. Әрі қарай курсқа қатысқандарды қандай бонустар күтеді? Қандай вообще курс күтеді?
Куратор практик бар. Ол ақтаулық біздің көп балалы анамыз. Көп балалы ана болып отырып, ол Амазонның нарығын жарып жатыр біріншіден. 4 баласының тәрбиесімен айналысып жатыр. Және кураторлық қызметті атқарып жатыр. Және өзінің қазан ошақ ата енесіне де қызметін атқарып жатыр. Жалпы жасайын деген адам, үлгерем деген адам бәріне үлгеруге болады. Осы салада тауып отырған маман сіздің тапсырмаларды орындап отыруыңызға және нәтижеге жетуіңізге көмектесетін практик эксперт. Және курс аяқталғанда, курсты бірде-бір қайталаған, табысқа жеткен адамға арнайы сертификат беріледі. Бізде қазақтың менталитетінде негізі жалқаулық өте басым, ол енді ащы шындық. Курсқа қатысқандарда қанша ақша төлеп келсе де, курстың бетін ашпайтын, сабаққа кірмейтін жандарда табылып жатады. Ондай кісілерге өкінішке орай сертификат берілмейді. Сертификат просто курсқа келгенің үшін сертификат берілмейді. Бұл жерде курсты оқып, нәтижеге жетіп, бірде-бір қайталауың керек. Одан кейін арнайы платформа. Арнайы платформаға өзіңізге логин, пароль беріліп, сол жерде уже арнайы Amazon бойынша толық сабақтарды көре аласыздар. Кез келген уақытта Telegram чатта сұрақтарыңызды да қоя аласыздар. Zoom сабақтар 30 күнде 5 Zoom сабақ болады. Жаңа арнайы платформада дайын сабақтар бар. Мына кнопкадан кейін мына кнопканы басасың, мына кнопкадан кейін мына кнопканы басасың деген прям досконально айтылған сабақтар бар. Оған қоса 5 Zoom сабақ. Сіз ана өзіңіз жасауға қорықсаңыз, Zoom сабақта демонстрация экранымен бірде-бір практика ретінде сізбен тіркеліп, сізбен товар іздеп 5 Zoom сабақты солай өткізсек те болады. Живой практика жасаймыз эфир уақытына. Потом офлайн интенсив. Басында айтып өткендей, көп кісілер онлайннан түсінбеймін, офлайн керек дейтін жандар уже 3-4 сағаттық 3 күн кездесу болады. Ол нетворкингта бір-бірімізбен жақынырақ танысып, бір-бірімізбен уже 3-4 сағаттың ішінде товар іздеп, сатылымға шығарып, кәдімгі по полной программе Амазонда жұмыс жасаймыз және Амазонның фишкаларымен бөлісетін боламыз. Енді таңдау мүмкіндігі болу үшін, енді барлық жерде таңдау мүмкіндігі керек. Сондықтан 3 тариф дайындадық. Стандарт пакет уже основасы бар, примерно Amazon жайлы понятиесі бар адамдарға ешқандай кері байланыссыз стандарт пакет, платформаға 3 ай доступ, бүкіл сабаққа сізге доступ беріледі. Сол сабақтар арқылы қайталап өзіңіз Amazonға тіркеліп жұмысыңызды бастап кетесіз. Про пакеті курс ұзақтығы 1 ай сізбен курс өтеміз, сабақ өтеміз. Сопровождение 3 ай кері байланыс болады. Полный сабақтарға доступ, 3 Zoom сабақ куратормен, 2 Zoom сабақ менімен өтесіздер. 100 поставщик тізімі беріледі. Прям 100 поставщик. Шайналып тұрған ол дайын ас, сіз жұта саласыз. Және өтімді 20 товар. Өтімді 20 товар емес, өтімді 50 товар беріледі. Және сабаққа активны болып отырған жандарға арнайы сертификатымыз да беріледі. Потом VIP пакеті, кәдімгі VIP пакет, ол жерде де бүкіл сопровождение, 4 ай сопровождение, курс ұзақта 1 ай, полный сабақтарға доступ беріледі. 4 күн офлайн интенсив, 2 Zoom куратормен, қалған 3 Zoom менімен болады. Еще офлайн 4 сағаттан кездесеміз. 100 поставщиктің тізімі және өтімді 50 товар. Енді курстың құндылығын айтатын болсақ, 25 видео сабақ примерно 150 мың теңгеге бағалауға болады. Куратордың еңбегін 60 мың теңгеге жарайды бағалауға болады. Платформаға доступты 40 мың теңгеге, 5 Zoom сабақта 30 мың теңгеден 150 мың теңгеге бағаласақ болады. 3 күндік кездесуімізді 200 мың теңгеге бағаласақ болады. Мысалы, менен Zoom разборды 100 мың теңге, жалпы әр қайсын бөлек-бөлек бағалауға болады. Даже 50 хит товар тізімін біздің шәкірттеріміз 100 мың теңгеден жалпы сатып жатыр. Енді жалпы құндылығын примерно 800 мың теңгеге бағалауға болады. Но білімнің құнын білетін жандарға 800 мың теңге болсын, 1 миллион теңге болсын, ол өзі арзан. Не үшін арзан? Өйткені бұл жерде сен 1 миллион ғана таппайсың, сен бұл жерде
100 миллион табудың кілтін біліп кетесің. Яғни сен дайын инструмент, дайын жолды, дайын шакты білесің. Әрі қарай сен 1 миллиондық балық тұстайсың ба, не знаю, қармақ беріледі, сен әрі қарай 1 миллиондық 100 миллион табасың ба, или вообще миллиард табасың ба, уже сен өзіңнің активностыңа, өзіңнің жаңағы желаниеңе байланысты болады. Себебі бұл білімдердің бәрін жинауға 7 жылдан астам уақыт кетті, миллионнан астам қаржы кетті. Мысалы, біз оқығанда Қазақстаннан Амазонды білетін, дәл қазіргі таңда да Амазонның эксперттері вообще жоқ десе де болады. Эксперттер бар, но олардың бәрі мен айғайлап тұрып айталам, біздің курстан шыққан эксперттер, біздің курстан шыққан қыз-жігіттер. Ал енді сіздерге осынша уақыт құртудың қажеті жоқ, дайын асты, дайын кілтті, дайын шарттарды біздің курстан аласыздар. Енді курстың бағалары: стандарт пакет 150 мың теңге, про пакеті 2 ай, 3 ай кері байланыс, 1 ай жаңағы сабақ, 5 зум кездесу, 50 поставщик және 50-ден аса дайын вилка. Дайын ас жалпы 400 мың теңге. VIP пакет курс ұзақтығы 1 ай, сопровождение кері байланыс 4 ай, полный сабақтарға доступ беріледі және 4 рет 4 сағаттан офлайн встреча, жаңа өтімді товарлар, дайын вилкалар беріледі, 800 мың теңге. Мына жерде тағы біздің шәкіртіміздің нәтижесі оқысаңыздар 5 күнде сатылып кетті дейді. Енді жеңілдік, жалпы курс бағасы қандай, сіздер үшін қымбат па, арзан ба, жалпы жеңілдік керек па, соны жаза кетіңіздер. Мен дұрыс көре алмай жатырмын, онлайн дәм бұл, маған офлайн керек дейді. Амазоннан қазақстандықтар сауда жасай ала ма, Қытай сайттарын үйретесіз бе? Амазонға келген жандарға Қытай сайттары тегін бонус ретінде беріледі. Каспи, Вайлберс, Қытай, Турция полный тегін беріледі. Біздің бағаға өз пікірлеріңіз жаза кетсеңіздер, баға жалпы қол жетімді ма, немесе сіздерге жеңілдік керек па? Негізі біле білсеңіздер, ешқандай кері байланысыз 800 мыңға сатып жатыр. Ешқандай кері байланысыз ауыздары күйіп, қайттан біздің курсқа келіп жатқан жандар өте көп. Енді уақытыңызды бөліп, жалпы біздің әр минутымыз ол алтын, сондықтан уақыттарыңызды бөліп, білім іздегендеріңіз үшін дәл осы вебинарға қатысқан жандарға ғана біз жеңілдік тағайындадық, но ол жеңілдік ертең, арғыны ол жарамайды. Бүгін ғана және бүгін вебинарға қатысқандарға ғана ұсынамыз. Эфир уақытында толық төлем жасағандарға да жеңілдік болады. Міне, стандарт пакеті 120 мың, стандарт пакеті бүгін толық төлем жасасаң 120 мың. Ертең, арғыны бұл жеңілдіктер болмайды. Про пакеті 275 мың, VIP пакеті 490 мың. 490 мың теңге, 490 мың теңге. Не үшін ол 490 мың теңге? Өйткені ол сіздің 1-2 аптада, максимум 2 аптада табатын табысыңыз. Даже 2 аптада сіз 490 мың емес, сіз $2000 смело табатын мүмкіндігіңіз бар. Енді мен қатысқым келеді, бірақ толық төлем жасай алмайым, но бронь жасап, осы жеңілдікті сақтап қалам деген адамдар тоже чатқа мен деп жаза кетсеңіздер, қаншалықты сіздерге жеңілдік маңызды екенін білгіміз келеді. 150 мыңның ішінде Қытай сайттары. 150 мың болсын, барлығында Қытай сайттары, Pinduoduo, жана Каспи, Вайлберс, Турция бәрі беріледі. Жеңілдік жақсы ғой дейді. Жеңілдік ол всегда жақсы. Давайте онда әрі қарай кеттік. Бізде керемет ұсынысымыз бар. 12 айға, 3 ай, 6 айға рассрочка бар. Ол рассрочка тоже ертеңге, арғы күнге жарамайды. Ол бүгінге ғана. Не үшін рассрочка бүгінге ғана? Өйткені ертең, арғыны бізге көп адамның қажет жоқ біріншіден. Өйткені біз нәтижеге жұмыс жасаймыз. Бізге шыбырған, ертең, арғыны ойланып келген адамның бізге вообще 1 грамм қажет жоқ. Бізге дәл қазір тәуекел етіп, дәл қазір шешім қабылдаған адам ғана рассрочкамен төлеп келе алады. Өйткені адам саны бұл жерде маңызды. Екіншіден, рассрочканы берсек, көп адамдар ертең
кредитті ғана ойлайды, олардың фокусы кредитта болады да, Amazon бір жақта қалып қалады. Сондықтан бүгінгі эфирда ғана, бүгін ғана рассрочка беріледі. Бұл мүмкіндікті де жіберіп алмаңыздар. Ешқандай пайсыз 12 айға бөліп төлеу бар. 10 минуттың ішінде 1000 теңге болса да, толық төлем жасай алатын адам сразу төлесеңіздер де болады. Өйткені бұл рассрочкада жеңілдікте тек қана бүгін ғана. Егер сіз 12 айға бөліп төлейтін болсаңыз, стандарт пакеті небәрі 10 мың теңгеден келеді. Ойлаңыз, 10 мың теңгеге айына стандарт пакетін аласыз. Ол жерде дайын видео сабақтар, курс ұзақтығы 1 ай, тоже бүкіл сабақтарға доступ беріледі. Бонус сабақтар беріледі. Про пакеті 1 ай сабақ, 3 ай кері байланыс, полный сабақтарға доступ, Zoom сабақтар, 5 Zoom сабақ. Ойлаңыз, сіз егер дайын видео сабақтармен жұмыс жасамайын, прям Zoomмен ғана жасайым десеңіз, 5 Zoom сабақ беріледі. Поставщиктар, дайын вилкалар, яғни дайын товарлар, кәдімгі дайын ас беріледі. Ол айына небәрі 22.916, яғни 23 мың деп алайық. 23 мың сіз активны жұмыс жасасаңыз, сіздің жарты күндік табысыңыз болады. Амазонда жарты күндік табысыңыз сіздің 23 мың теңгеңіз болады. Ал сіз оны 1 айда төлей аласыз. Потом VIP пакеті, курс ұзақтығы 1 ай, кері байланыс 4 ай, дайын видео сабақтар, 5 Zoom сабақ, 4 күн 4 сағаттан офлайн встреча, дайын астар, жаңағы поставщиктар, вилкалар бәрі беріледі. 40 мың теңге, 40 мың теңге сіздің бір күндік табысыңыз. Яғни активный, хотя бы бір товарды, өтімді товарды салсаңыз, 40 мың теңге сіздің бір-ақ күндік табысыңыз болып шығады. Енді курсқа хотя бы орын алам, жеңілдікпен, немесе рассрочканы пайдаланам деген жандар болса, қазір курсты жеңілдікпен аламын деген батырма шығады. Сол батырмаға өтіп, сразу полный оплата жеңілдікпен алып алсаңыздар болады, немесе рассрочкамен бөліп төлеу үшін бронь жасасаңыздар болады. Не шықты ғой да? Офлайнче. Офлайнды айттым ғой, 41 мың теңге дегеннің өзінде ол сіздің Амазоннан табатын бір-ақ күндік табысыңыз болады. Егер сіз активны, прям товар салып, бізбен бірге болсаңыз, курсты алып жоқ болып кететін адамдар бар да, не үшін курс алғанын білмейді. Сондай болып кетпесеңіздер, бұл жерде ақша бары, и так біз айтып жалынбасақ та доказанный нәрсе. Маркетплейстің бәрінде ақша бар. Просто қайсында қаншалықты деген ғана сұрақ. Товар в наличии болу керек па? Товардың сізде Қазақстанда болудың қажеті жоқ. Ол товарды біз көрмейміз. Оны Европаның поставщигінен аламыз, немесе Қытайдан аламыз. Еще прямой Амазонның складына жібереміз. Оны Қазақстаннан салып, әуре болудың. Еще Wildberries-тегіде әр заказ үшін баркод, штрих-код, поставка шығарып жүрудің қажеті жоқ. Енді дәл қазір Pro немесе VIP пакетіне толық жасаған адамдарға бонустарымыз бар. Ол бонустарда біз айттық, жаңағы поставщиктар, дайын ас, 100 поставщик беріледі. Сондықтан оны вебинардың соңында беретін боламыз. Енді курс қымбат деп ойласаңыз, кәсіпте қымбат, арзан деген жоқ. Кәсіпте біліп алу ғана керек. Инструментті, шакты, вообще кілтін біліп алу керек жолын. Сол ғана негізі жасайым деген адамға, бастайым деген адамға сол ғана қызық. Кәсіпте қанша уақытта ақталады деген ғана түсінік бар. Ал Амазонда 350 миллион аудиториямен ақталуы ол 6 секундтық жұмыс. Яғни 1-2 аптаның ішінде сіз өз ақшаңызды ақтап ала аласыз. Егер де кәсіпкер болғыңыз келсе, бірақ қымбат, арзан деген түсінікте айырыла алмай жүрсеңіз, бұл курс сізге арналмаған. Вообще бұл курс негізі идеальный курс емес. Бұл курстың қазір мен минусын айтайын. Курс өте ауқымды. Вообще миға баста кірмеуі де мүмкін. Андай жалқауларға ол точно кірмейді да. Курс өте ауқымды, кәдімгі ақшаға аш адамдар ғана келу керек, және өмірін жақсартам деген адамдар ғана, вообще ақша үшін до конца жұмыс жасай аламын деген адамдар керек. Ешқандай жерде бір кнопканы бастым, болды ақша жауады деген понятие жоқ. Ол жерде де, любой жерде пахать ету деген понятие бар. Сондықтан бұл курс өте ауқымды, тереңдетілген курс. Практиканы талап етеді. Баста 3-4 сағат сен компьютерде отыруың керек, это нормально.
берілетін сабақтар да көп, кәдімгі досконально. Еще кураторлар қақылдап сұрайды сізден күнде кешке, мынаған тіркелдің ба, сабақты орындадың ба деп. Сондайға дайын болуыңыз керек. Жауапкершілікті өз қолыңызға ала алуыңыз керек. Курсты алдым, все, давай, сен ақшаң қайда түсетін деп отыратын курс емес. Өйткені бұл жерде сен 3-4 сағаттап товар іздеп, кәдімгідей тіркеліп, өзіңде жауапкершілік по полной программе сен әрекетке дайын болуың керек. Сол себептен курс кез келген адамға арналмайды, және кез келген адам қатыса алмайды. Курсымызға кімдер қатыса алмайды? Жаңа ақша төледім, давай мен бір кнопканы бастым, ақша жаусын дегендерге арналмайды. Өз-өзімен жұмыс жасай алмайтын, жағдайы жақсы, диванда жатқан адамдарға курс арналмайды. Не үшін? Диванда жатқан жағдайы жақсылар, өйткені қандай бизнесте болсын, қандай кәсіпте болсын, өзі қажеттілікті талап етеді. Сен ашсың ба, сенің жағдайың негізі жаман ба? Мысалы, біз 2022-де Wildberries курсын үйреткен кезде, офлайн үйреткен кезде 10 адам болса, 10 адамда 2-3 адам жаңағы жалғыз басты ана, көп балалы ана, жаңа времянкіде, сол времянкіні арендада тұратын жандар супер нәтиже көрсетеді, өйткені олар ақшаға аш, олардың қажеттілігі өте мықты да. Ал ана Ақтаудан келген, коттеджде тұратын, Алматыда нормальный районда тұратындар, оларда нәтиже жоқ. Өйткені оларда қажеттілік болған жоқ, просто хит болып жатыр, келдік деген ғана понятие болды. Сондықтан егер сіз ақшаға аш болсаңыз, жалпы қаржылай өзіңіздің жағдайыңызды жақсартқыңыз келсе, бала шағаңыздың болашағын ойласаңыз ғана келіңіз, атақ бір кнопканы басып байып кету, это біздің курс емес. Өз өмір үшін жауапкершілік алудан қорқатындар, біреуге курсқа, жаңағы ақшаға, нәтижені байлап қоятын адамдарға курс арналмаған. Даже біз де сізге 1000% гарантияны бере алмаймыз. Не үшін? Біз Құдай емеспіз, нәтиже бәрі Құдайдан. Но біз неге гарантия бере аламыз? Сіз біздің айтқанды бірде-бір орындап отырсаңыз, вот сұрасаңыз болады, где гарантия? Қақта ақша деп. Егер бірде-бір орындасаңыз, егер орындамай, мен бүгін құдалықта болдым, кеше енем ауырды деген сылтаулар болса, онда бізге ренішіңіз болмасын. 150-300 мыңға табысқа қанағаттансаңыз, бұл сізге арналмаған. 150-300 мың алып, это нормально, менің өмірім шүкір дейтін адамдар, сол шүкіршілікпен қала берсеңіздер болады. Бізде нормально ақша табам, өмірімді жақсартам деген адамдар ғана келу керек. Енді курсымыз кез келген арналмаған, айттым. Бағаларын қайта айта өтейін. Дәл бүгін жеңілдікпен алыласыздар. Ертең уже 150 мың. Ертең про пакеті 275 мың, 400 мың. Ертең VIP пакет уже 800 мың теңге. Но сіздер алтын уақыттарыңызды арнағандарыңыз үшін ғана бүгін жеңілдікпен, еще рассрочкамен алыласыздар. Ойлаңыздар, стандарт пакеті небір 10 мың теңге айына. Про пакеті барлық дайын ас, шайнап жұта салатын дайын ас, небір 23 мың теңге айына. Сіз 23 мың теңгені енді бір күн, жарты күн деген миыңызға кірмесе, хотя бы 5 күнде табатын ақшаңыз 23 мың теңге Амазонда. Сіз алғашқы жай жұмыс жасайтын адаммын дегеннің өзінде 23 мың теңге сіздің жай ұйықтап жүріп табатын ақшаңыз 5 күнде. VIP пакеті 41 мың теңге, тоже 5 күнде ұйықтап жүріп, еще офлайнға келіп тұрып, еще ұйықтап қалсаңыз, сіз 5 күнде 41 мың теңгені таба аласыз. Түсінікті ғой, до того Амазонның мүмкіншіліктерін осыдан ақ біле білсеңіздер болады. Енді реквизиттер міне. Каспи Голдқа 77-881-61-54-ке бронь жасап қойсаңыздар болады. Картаның номерімен бронь жасаңыздар. Курсты жеңілдікпен алам деген батырманы давайте 10 минутқа активный қылайық, потому что 10 минуттан кейін созылып, ойланып отсаңыз, лучше курсқа келмек қойыңыздар. Курсты созылып, ойланатын адамдар өзі курстың бетінде ойланып, созылып, керіліп, ашады. Потом нәтиже болмайды. Лучше тәуекелге бел болып, конкретно жасайын деген адам ол кнопканы басып, предоплатасын қалдырып, өз орнын алады. Енді дәл қазір про немесе VIP пакетіне төлем жазсаңыздар, осы вебинардың соңында дайын ас прям
жұта салатын дайына 100 поставщик беріледі. Сен поставщикті іздеп, сағаттап отырмайсың. Біз уже сағаттап, жылдап отырып, ол поставщиктардың тізімін жасап қойдық. Сен сол дайын асты аласың да, жұта саласың. Pro VIP пакетін алған жандарға беріледі. Енді дәл қазір сізде екі таңдау бар. Кезінде Инстаграмға сенбей жүре бересіз. Инстаграмда біздің нәтижелерді көріп, біздің өмірімізді көріп, сіз Инстаграмды бақылап, біреудің өміріне қызығып жүре бересіз. Немесе екінші вариант, Амазонда кәсіп жасаудың болашағы зор екен, сіздер менен мықты біліп тұрсыздар. Сол үшін де сіздер қазір сағаттаған уақыттарыңызды құртып отырсыздар да. Амазонда жалпы бүкіл маркетплейсте ақша бары анық. Но әр қайсында қаншалықты бар. Дәл қазіргі таңда хит болып жатқан ол Amazon. Не үшін хит болады? Ол бекерден бекер хит болмайды ғой. Потому что бұл жерде кәдімгідей бірде-бір қосу мүмкіндігі бар. Қазір Wildberriesте ондай мүмкіндік жоқ. Wildberriesте дипинговать етіп тастаған, оны барлықтарыңыз да білесіздер. Және жұмыс жасау өте қиын. Мысалы, логистика 20% болса, по факту 40% алады деген сияқты, уже Wildberriestен, Каспийдан барлығымыздың, даже менің де аузым күйген. Сондықтан Amazon самый оптимальный, самый маржинальный маркетплейс, ол номер 1 всегда ол Amazon. Енді сіз қай шешімге келсеңіз де, курс алсаңыз да, алмасаңыз да, баяғы жартас, бейшара бір жартас болып қалсаңыз да, ол өз таңдауыңыз. Бізден ұсыныс, сұраныс сіздерден болса, болды, бізден ұсыныс болды. Таңдау өздеріңізде. Біздің өмірімізді бақылап, Инстаграмда жүру, немесе бізбен бірге дамып, Амазонда долларлап табыс табу. Енді көп кездесетін сұрақтарға жауап берейік. Ақшаны қалай шығарамыз? Бағана айтып өткенде, ақшаны топ етіп Каспийға келмейді, ортада Пионерге келеді, ортадағы сайт, төлем жүйесі, сол Пионердан вывести етіп, уже Каспийімізге аударып аламыз. Потом Амазонмен айналысу үшін ағылшын тілі міндетті ме? Мысалы, мен 8 жылдан бері Қытаймен айналсам, бір Қытай тілін білмеймін. Амазонмен айналсам, бір ағылшын тілін білмеймін, но Амазонмен айналысқаннан бері менің ағылшын тілім жақсарып келе жатыр. Яғни сіз Амазонмен айналсаңыз, Амазоннан товар сатып, ақша тапқаннан бөлек, сізге Европаға шығуға виза алу өте оңай болады, және сразу визаңызға одобрение береді. Екіншісі, ағылшын тілін керемет дамыта аласыз. Сіз оқу арқылы, сіз Амазонмен жұмыс жасағанда ешкіммен ағылшынша сөйлеспейсіз, но күнделікті көру арқылы, сол сөздерді оқу арқылы сіздің ағылшыншаңыз прямо не deyip қалай пилотный немен ұшады. Мысалы, өзімізге жақсы дамып келе жатыр. Доставканы қалай жасаймыз? Доставкаға біз бас ауыртпаймыз. Біз оптовиктен товар аламыз, ортадағы складқа жібереміз, болды. Shipment план деген 2 минуттық процедураны жасаймыз. Яғни оптовикті, ортадағы складты Амазонда бір-бірімен байланыстырып, все, біздің жұмыс сонымен бітеді. Европа датаво дамып кеткен, барлығы бір кнопкамен шешіліп, барлығы бір кнопкамен автоматизированный болған. Сондықтан доставкаға, возвратқа, рекламаға сіз бас ауыртпайсыз. Amazon Seller аккаунт аша алам ба? Аккаунтты оп-оңай 1-2 күнде аша аласыз. Сіздер 1 миллионның, 800 мыңның курсына ауыздарыңыз күйіп келесіздер де, бізден көп адамдар аккаунтын 2 күнде ашып, саудаларын бұрқыратып жатыр. Сондықтан сіздің аккаунтыңыздың ашылуына біз 1000% гарантия бере аламыз. Шәкірттердің нәтижесі, вот, ура, я открыл аккаунт дейді. Бағана айтып өткенде, қолда бар алтынның қадірі жоқ, негізі қазақтар өзіміздің курстар, инфо-цыгандар деп бағаламай жатасыздар. Біздің курсты алыңыз, алмаңыз, біз курс сатайық, курс сатпайық, сіздерге погода не меняет. Но ақша табам деген адам әр нәрсені білу керек, ар жағында білу керек. Бұл не сатып жатыр? Бұл инфо-цыган не сатып жатыр? Шынымен де ақша бар ма? Шынымен де бұның студенттеріне нәтиже бар ма деген сұраққа бірінші жауап алып барып, өз түйініңізді жасай аласыздар. Сіздер бізден курс алыңыз, алмаңыз, просто менеджерға шығып, нәтиженің каналын сұрасаңыздар болады. Отзывтар, кейстарыңды көрсет десеңіз, менеджерлар сізге шығап береді. Сол жерден өзіңіздің соңғы нүктеңізді, соңғы шешіміңізді қабылдай аласыз. Және осы Қазақстандағы нарықтағы бүкіл эксперт, 1000% эксперт біздің шәкірттер, мен оны айғайлап та айта аламын, олар өздері де мойындайды. И олардың бағасы бізден 2-3 есеге қымбат.
Сондықтан таңдау өздеріңізде. Кеше бастаған біздің студенттерден қымбат бағаға алу, немесе бұрыннан бері практиктан арзан қол жетімді бағада алу. Әрі қарай ура, мой товар Амазонда дейді. Біздің қазір студенттеріміз өте қуаныштарында шек жоқ. Не үшін? Өйткені Амазонда, Европада өздерінің балаларының, қыздарының атын шығарып жатыр. Мына жерде соңғы кейстер бар ма жоқ па білмеймін. Кәдімгі қазақтар қазір шапкасын көтеріп тұрып қуанып жатыр. Өйткені өздерінің ұлдарының, қыздарының атында магазиндар бүкіл әлемдік деңгейде, бүкіл Европаның деңгейінде ел жұртқа паш етіп ашылып товарларын сатып жатқан үшін. Табыс тауып кете аламын ба? Табыс тауып любой адам кете алады, только жалпақ тілмен айтқанда бір жерін көтеру керек, яғни 2-3 сағат уақытын бөлу керек. Егер 2-3 сағат уақытыңызды бөле алмасаңыз, бай, молшылық, тоқшылықта өмір сүруге сіздің 2-3 сағат өміріңіз жалқы болса, онда сіз табыс таппайсыз. Егер не жалқы болса, курсқа келіңіз, сіз табыс табасыз. Біз оның полный гарантиясын бере аламыз, егер сіз 2-3 сағат уақытыңызды бөлсеңіз. Енді соңғы мүмкіндік, уже 10 минутта болған шығарда, соңғы мүмкіндік, стандарт пакет, небәрі 10 мың теңге айына, 10 мың теңгені сіз основаңыз болса, дайын сабақтармен мен игеріп кетем десеңіз, 10 мың теңге сіздің бір сатылымның, бір штук товардың продажасынан маржасы 10 мың теңге. Сіз оны бір айда төлейсіз. Енді про пакеті 23 мың теңге. 23 мың теңге прям жатып ұйықтап жүргеннің өзінде сіздің 4-5 күндегі маржаңыз. Прям бетін ашпай жүргендегі 4-5 күндегі маржаңыз ол 23 мың теңге. Датавы ойлаңыз. Сонда сіз 23 мың теңгені 4-5 күн 4-5 күн жарайды, бір аптада 23 мың теңге тапты десеңіз, сіз сонда 4 айыңызды бір айда жаба аласыз. Сонда 2 айда сіз полный осы курсқа төлеген ақшаңыз жаба аласыз. VIP пакеті 41 мың теңге. 41 мың теңге сіз менімен 4 күн, 4 сағаттан кездесіп тұрып, прям ұйықтап қалғанның өзінде 41 мың теңге сіздің бір күндік, жарайды 3-4 күндік табысыңыз деп алғанның өзінде 41 мың теңгеңіз ақталады. Енді курстың нәтижесіне мен 1000% гарантия бере алам, егер сіздерден 2-3 сағаттық отдача болса. Енді соңғы мүмкіндік, курсты жеңілдікпен алам деп 12 айға прям бөліп төлеу мүмкіндігі только бүгін ғана, және жаңағы жеңілдікпен бағалар тоже бүгін. Ертең, арғыны бұл жеңілдіктер болады. Лучше сұрамай қойыңыздар, ертең, арғыны бұл жеңілдіктер болмайды. Сондықтан бүгін 1000 теңге болса да предоплата жасап орындарыңызды алып алыңыздар, және осы жеңілдікпен алған адамдар, полный төлем жасаған адамдарға поставщиктардың, 100 поставщиктің дайын ас, просто жұта салатын дайын ас берілетін болады. Дайын ас беріледі. Енді эфирда берілген мүмкіндіктер, эфирда берілген вообще ақпараттар түсінікті болды ма? Жалпы сіздерге ұнады ма? Сол жайлы бөлісе кетіңіздерші. Отпуск үйінде қалай оқиым дейді. Немен оқи салмайсыз? Онлайн оқи салыңыз. 5 Zoom сабақ болады. Ақшаға аш болғасын қарап отырық дейді. Ақшаға аш болсаңыз, сіз бұл мүмкіндікті жеріп алмаңыз. Бағана айтқандай, даже бір жапырақта Алланың қалауынсыз түспейді. Сіздің 1 сағат уақытыңызда Алла қалап тұрғасын, сіз осы жерде отырсыз. Егер Алла қаламаса, сізге бұны көрсетпейтін еді, дұрыс па? Сондықтан бәрі бекер емес. Давайте бөліп төлеймін деген кнопканы басып, курсқа жеңілдікпен жазылам деген басып, соңғы мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Стандарт пакеті 10 мың теңге айына, про пакеті сіздерге 3 ай кері байланыспен, 1 ай прям активный сабақ, 5 Zoom сабақ, дайын вилкалар, Вайлберстің тілімен айтқан дайын товарлар, хит товарлар дейміз ба? Бұл жерде дайын поставщигімен, Амазондағы ссылкасымен дайын тамақ жұта саласыз только. VIP пакет 40 мың теңге, тоже дайын асымен, 100 поставщигімен, 4 күн 4 сағаттан встреча офлайн, енді ол офлайнға келіп отырып 4 сағат ұйықтап кетпесеңіз, сіз точно нәтиже шығарасыз. 4 ай кері байланыс, 1 ай прям активный сабақ болады, айына 41 мың теңге. Ұнады. Давайте, ұнаса,
мына кнопканы басамыз, хотя 1000 теңгемен, 5000 теңге, 10 000 теңге, кто как может, жаңа предоплата жасап броньдарыңызды алыңыздар. Одан кейін VIP-ға, Pro-ға толық төлем жасағандарға жаңағы толық 100 поставщиктің тізімі беріледі. Енді осы сабақты полный көрген жандар, менің инста парақшам Аида нижний пробел Майлыбек қызы, мен сондай ме өзі, Аида Майлыбек қызы деген парақшаға дайрекке бонус деп жазсаңыздар, бонусты береміз. Можете бүгін беріп үлгермесек, ертең точно полный барлықтарыңызға бонус жіберіледі. Сондықтан бүгінгі эфир осымен тамам. Курста кездескенше, қаржылай аш болсаңыз, қажеттілік прям бешеный болып тұрса, жалпы өміріңізді өзгертем десеңіз, бірдеңе бастаймын дегеннің точкасын қоятын болсаңыз, онда курсқа келіңіз. Егер баяғы жартас, бір жартас болып, лучше сендердің өмірлерің қызыға қарап, өмірімізді өзгерте беремін десеңіздер, онда қош сау болыңыздар. Курста кездескенше, уже мен тілім бит-бит жатыр. Жақсы, сау болыңыздар. Офлайн қанша болды дейді. Офлайн 41 000 теңге. Все.